أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا وإمامنا وقدوتنا وقرة عيوننا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا وتقا وإخلاصا يا رب العالمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن شاء الله الله سبحانه وتعالى قلاو من بس زدر من алдыңғы уақыттарда бастаған дәрісімізді ары қарай жалғастырамыз. Біз сіздермен имам Абу Хамид Аль-Ғазали рахимахуллахтың, Алла ол кісінің өзінің рахмын алсын, Ихья Улумиддин деген кітабының ықшамдалған вариантын өтіп жатқан болатынбыз. Және соңғы дәрісімізде атақ құмарлық деген не нәрсе, оның анықтамасы және соған қатысты мәселелерді оқып үйренген болатынбыз. Келесі имам Абу Хамид Аль-Ғазали рахимахулла қарастырған мәселе бұл «Әл-фаслу ат-тани фир-рия» деді. Атақ құмарлықтан кейінгі қарастырған мәселесі рия мәселесі. Риякершілік. Рия дегеніміз не? Имам Ғазали рахимахулла бұл жерде «Әр-рияу талабул джахи вәл-мәнзилети бил-ғибадат». Рия дегеніміз Алла Тағаланың құлшылығы арқылы адамдардың арасында абыройды, атақты іздеу дейді. Атаққа, абыройға ұмтылу. Демек, рия жасаған адам бір нәрсені көздейді. Оның көздегені не? Адамдардың арасында атақ абыройға ие болу. Және атақ абыройға ие болу үшін ол құлшылықты пайдаланады. Алла Тағаланың құлшылығын пайдаланады. Осы дініміздегі рия болып табылады. Имам Ғазали рахмахулла рияны не үшін атақ құмарлықтан кейін қарастырып жатыр? Өйткені адамның рия жасауына түрткі болатын нәрсе, себеп болатын нәрсе атақ құмарлық дерті. Егер адамда атақ құмарлық дерті болмаса, адам тек қана Алланың разылығы деп өмір сүретін болса, адамдардың арасындағы абыройы, атағы оны қызықтырмаса, онда ол рияға ұрынбайды, рияға әрекет жасамайды. Қашан адамның жүрегінде атақ құмарлық деген дерт пайда болады, адамдардың алдында абыройлы болғысы келеді, адамдардың алдында құрметке ие болғысы келеді, сол кезде соған жеткізетін жолдарды іздей бастайды. Соның бірі осы құлшылықта рия жасау. Құлшылықта рия жасау дініміздегі харам етілген амалдардың бірі болып табылады. Имам Ғазали рахмахулла «Ва хуа харам», яғни рия жасау харам, «Вәл мұраи инда Аллахи манқут» дейді. Және рия жасаушы адам Алланың құзырында сондай бір жек көрілген, Алланың ашуына, ғазабына ұшыраған адам дейді. Оған Құраннан және хадистен көптеген дәлелдер бар. Сондай ақ сахабалардың сөздері келеді. Имам Ғазали рахмахулла кері қарастырған кейбір дәлелдерді оқып үйренсек. Аяттарға келетін болсақ, «Әммәл аяту фә қаулуху тааля, фә вайлу лил мусаллин, әллезинахум ан салатихим сахун, әллезинахум юрауун». Алла Тағала сондай белгілі бір сипаттағы намаз оқушыларға өкініш болсын дейді. Олар кімдер? «Әллезинахум ан салатихим сахун». Бірінші сипаты намаздарын немқұрайлықпен оқитындар. Намаздарына немқұрайлықпен қарайды. Имам Ғазали рахмахулла осыған қатысты бір анықтама беріп кетеді кітаптың басқа жерінде. Ол сондай адам намазын ерте оқыса қуанбайды, кешіктірсе қайғырмайды дейді. Құдайға шүкір, намазымды ерте өзінің уақытында оқыдым деп қуанбайтын, және намазы кешігіп бара жатса, мысалы, екінші намазын ақшамнан бір 15 минут алдын, енді күн батуға жақын қалған кезде кешіктіріп оқыды. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам тіпті ондай намазды енді әдейілеп кешіктіретін болса, мысалы бір бағдарлама көріп отырды, бос әңгімемен отырды, футбол көріп отырды, сөйтті де намаздың уақытының шығуына 10-15 минут қалғанда апыр-топырын шығарып екінтіні оқып алды. Ондай намазды Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам
tavuktun jem şoğuğanday oğulğan namaz deydi. Tavuk kalay jem şoğsa solay ruku tez, sajdası tez solay namaz oğudu da sötüp aytaur ülgerdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buday namazdı, münafıkların namaz dedi. Şimdi bu münafıkların namazına ұqsap kalan namaz oğuğanı için kaygırmaydı. Erte namaz oğuğanına özünün vaxtında oğuğanına kuanbaydı. Sonday adam dedi. Namazından emkorayılıkpen qaraytın adam. Jene sonday aq tağı bir sipatı allazinahum yuraun jene olar riya jasaydı dedi. Allah Tağala basqa bir ayatta Fatır suresinin 10-cı ayatında وَالَّذ۪ينَ يَمْكُرُونَ السَّيِّئَاتِ لَهُمْ عَذَابٌ شَدِيدٌ وَمَكْرُ اُلَٰئِكَ هُوَ يَبُورٌ Енді сондай бір жамандықты ниет еткендер, жамандыққа әрекет еткендер, оларға ауыр азап бар деген осы аяттың тәпсірінде имам Муджахид рахмаһуллах хум әхлур рия, бұлар рия жасаушылар деген. Алла Тағала Инсан сүресінде өзінің сүйікті құлдарының сөзін келтіреді. Иннама нутъимукум ливаджхиллахи ла нуриду минкум джазаа ва ла шукура. Алланың ықыласты құлдары, риядан ұзақ болған, аулақ болған құлдар, иннама нутъимукум ливаджхиллах, біз сендерді Алла разылығы үшін тамақтандырамыз. Ла нуриду минкум джазаа ва ла шукура. Сендерден бір қайтарымды, қарымтаны және сондай-ақ шукура, рахметті күтпейміз. Бізге сендердің рахметтерің қажет емес, сендердің қайтарымдарың қажет емес, адамдардың мақтауы қажет емес, телевидениенің көрсеткені қажет емес, адамдардың арасында осы ісіміздің тарағаны қажет емес. Біз сендерді ливаджхилла, Алла разылығы үшін тамақтандырамыз деп айтады деді. Демек, олардың, яғни ықыласты құлдардың разылығы, ол іздегені тек қана Алланың разылығы. İmam Ghazali rahimahullah o ayetka qatısta aytadı: "Fa madahal muhlisina bi nafyi kulli iradatin siwa wajhillah." Allah Taala ihlaslı qullarım bul yerde Allah'ın razılığından başqa hiç nərsəni qalamaydı dep maqtab jatır deydi. "Wa riya udiddu." Al riya bolsa kersinşe adamların arasında abroy izdeytin adam. Riya men bir istəyitin adam adamların arasında abroyğa, ataqqa iye bolğısı keletin adam. Және Алла Тағала Құран-Кәрімде Кәхф сүресінде 110-шы аятында فَمَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا Кімде кім يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ Алламен қауышуды қаласа, үміт етсе, ертең жәннатқа кіруді қаласа, жәннатқа кіріп, Раббысының дидарын көргісі келсе, فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا Ол ізгі амал жасасын дейді. Ізгі амал жасасын. وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا Және құлшылығында Раббысына ешкімді серік қоспасын дейді. Ешкімді Раббысына серік етпесін. Демек, рия жасаған адам, Алла Тағалаға серік қосып жатқан адам, құлшылығымен Алланың разылығынан басқа нәрсені көздеп жатқан адам. Сол үшін адам құлшылық жасаған кезде құлшылығын Аллаға арнау керек. Адамдарға жағу үшін немесе кейде біреулер құлшылықты ерегісу үшін де істейді. Сонда жағдайлар болады. Мысалы, енді өзім Атырауда қызмет еткен кезде сол сәләфилік бағыттағы бауырларымыз мешітке келеді, намаздан алдын. Мысалы, құптан намаздан алдын, ақшамнан кейін сабақ өтесің. Егер соларды сынап уағыз айтып жатқан болсаң, сабақ өтіп жатқан болсаң, мысалы, ақида сабағын өтіп жатырсың, олардың ақидасының дұрыс емес тұстарын түсіндіріп жатырсың, немесе тағы да басқа да сондай бір мәселе. Соларды сынасаң, ашуланады да. Ашуланған кезінде сол күні әменді қатты айқайлайды. Бұны не, бұл не? Знак протеста дейді ғой, былайша айтқанда өзінің қарсылығын білдіріп. Ал әмин деген Алланың енді намаз ғой, намаздың ішінде сен оны құлшылық ретінде жасап жатсың. Неге енді сенің құлшылығыңа сырттағы бір факторлар әсер етуі керек? Сырттағы бір факторлар әсер етеді, саған ұнамайтын сөз айтылса, соған бағана қарсылық ретінде айқайлайсың. Басқа күні олай айқайламайды. Енді әмин құлшылық па? Құлшылық. Әминді айту құлшылық па намаздың ішінде? Иә, құлшылық. Енді сенің құлшылығыңа бір нәрсе әсер етпеу керек та, тек қана Алланың разылығы үшін болу керек. Сол үшін, құлшылық
ешқашан біреулерге жағу үшін немесе біреулерге ерексі ретінде немесе тағы да басқа да сондай бір жат пиғыл ниетпен жасалмауы тиіс, тек қана Алланың разылығы болу керек. Ал пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламнан рияға қатысты келген хадистерге келетін болсақ, ва аммал ахбару фақад қала саллаллаху алейхи уассалам: "Мен сәммаа сәммаа Аллаһу бих, ва мен раа раа Аллаһу бих." Хадисте имам Бухари және муслимдер риуаят еткен, кімде кім адамдардың арасында атағы шыққан қаласа, адамдардың ол туралы естігенін қаласа, сәмиа деген сөз есту. Кімде кім адамдар оның хабарын естісін деп, ол жайында құлақтар болсын деп әрекет жасайтын болса, сәммаа Аллаһу бих. Хадистің шарқында ғұламаларымыз айтады, Алла Тағала оның жаман жағын ашып адамдарға естіртіп қояды деді. Жаман жағынан, жаман тұсынан адамдарға естіртіп қояды деді. Уәмен раа, енді кім адамдар көрсін деп әрекет ететін болса, рия жасайтын болса, раа Аллаһу бих, Алла Тағала оның жаман тұстарын адамдарға көрсетіп қояды деді. Бұл да рияның жамандығын, ауыр іс екендігін баяндайтын хадистерден. وقال صلى الله عليه وسلم جنى پیغمبر صلى الله عليه وسلم تاغدا ایتاد ان اخوف ما اخاف عليكم الشرك الاصغر سендер үшін ең қатты қорқатын алаңдайтын нәрсем бұл кіші ширк деді кіші ширк پیغمبرымыз صلى الله عليه وسلم өзінің үмбетін айтып жатыр Сендер үшін қатты алаңдайтын, қорқатын нәрсем, менен кейін сендер соған түсіп кетеді ме, соған душар бола ма деп қорқатын нәрсем, бұл кіші ширк деді. Қалу ва маш-ширкул асғару я Расулаллах. Сахабалар сұрады, ва Алланың елшісі, кіші ширк дегеніңіз не? Нені меңзеп тұрсыз? Не ол кіші ширк деген? Қала, сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтты, ар-рия, ол рия жасау деді. Ол рия жасау. Яқулу Аллаху азза ва жалла яумал қиямати иза джазал ибада би а'малихим. Қиямет күні Алла Тағала адамдарға сауап, күнәні үлестіріп жатқан кезде, сауап пен күнәні үлестіріп жатқан кезде рия жасағандарға айтады. اذهبوا الى الذين كنتم تراؤون في الدنيا سендер бұл дүниеде кім үшін амал еттіңдер кімнің алдында абыройларың артқанын қаладыңдар кімнің алдында құрметті болуды қаладыңдар кім үшін рия жасадыңдар соларға барыңдар соларға барыңдар فانظروا هل تجدون عندهم الجزاء Барып қараңдар, мүмкін солар сендерге сауап берер, солардан бір нәрсе сендерге тиер, солардан барып сауаптарыңды іздеңдер деп айтылады дейді. Неге? Өйткені оның ниеті, ықыласы кезінде Алла разылығы үшін болған жоқ. Пәленше көрсін, түгенше көрсін, солардың көзіне түсейін, солардың алдында атақты болайын, абыройлы болайын деген ниет болды. Бар, сендер енді барыңдар, солардан сауаптарыңды іздеңдер деп қиямет күні айтылады деді. Енді сондай ауыр жағдай қарап отыратын болсақ. Хадисті имам Ахмад, имам Байхақилер риуаят еткен. وَقَالَ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهُ وَسَلَّمْ Және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам тағы бір хадисінде айтқан يَقُولُ اللَّهُ عَزَّ وَجَلَّ Алла Тағала айтады من عمل لي عملا أشرك فيه غيري فهو له كله كمде кім бір амалды маған арнап істесе және соған менен басқа біреуді серік етсе яғни Алланың разылығы және пәленшенің разылығы деген сияқты тағы басқа бір нәрсені көздейтін болса فهو له كله онда ол амалдың барлығы сол Алладан басқа кімге арнады соған деді. Ол амал соған арналды деп жазылады деді. Ва ана минху бари, мен ол амалдан аулақпын деді. Яғни мен ол амалды құзырымда қабыл етпеймін. Ва ана агналь агния яъни ширк. Мен
өзіме серік қосуға мұқтаж емеспін деп Алла Тағала айтады. Хадисте имам Малик және имам Муслимдер, имам Ибн Маджалар риуаят еткен. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям тағы бір хадисінде рия туралы айтады. Сабаатун юзиллухумуллаху фи зилли. Тағы бір риуаятта фи зилли арших деп келеді. Қиямет күні күн жақындатылған кезде адамдар күнәларына батып, күйіп, сондай ауыр халде тұрған кезде жеті түрлі адам аршының көлеңкесінде болады. Солардың бірі وَذَكَرَ مِنْهُمْ وَرَجُلٌ تَصَدَّقَ بِصَدَقَةٍ فَأَخْفَاهَا حَتَّى لَا تَعْلَمَ شِمَالُهُ مَا تُنْفِقُ يَمِينُهُ. Бір адам садақа берген кезде садақасын соншалық деңгейде жасырды, тіпті оның оң қолы берген нәрсесін сол қолы білмей қалды деді. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям бұл жерде бізге қаншалықты жасырын екендігін сипаттап жатыр. Оң қолы берген нәрсесін сол қолы білген жоқ деп жатыр. Демек бұл рияға ұмтылмаған, көздеген Алла разылығы болған адам ертең риядан сау болған, риядан амандықта болған адам аршының көлеңкесінде болады. Аршының көлеңкесінде болады. Енді сахабалардан және имамдардан келген бірнеше сөздерге тоқталып кетсек, осы рияға қатысты. Бірде Умар ибн аль-Хаттаб радиаллаху анху мешітте сондай адамдар болған, өздерін тақуа көрсету үшін мойынын иіп, бір ерекше бір жүріспен жүретін әрекеттер жасайтын адамдар болған. Сөйтіп, мойнын иіп, намаз оқып тұрған адамды көрген кезде, Умар радиаллаху анху, «Я сахиба рақаба, ирфа рақабатак», «Ва мойнының иесі, мойныңды көтер», «Лайсал хушу'у фир риқаб, иннамал хушу'у фил кулуб», «Тахуалық мойында емес, тахуалық жүректе» деп, әлгі адамға сонда бір ескерту жасаған, және тағы бір риуаяттарда келеді, мынау тамағының астынан қамшысымен мойнын көтеріп қойды деді. Мойныңды көтер, өйтіп бүрістіріп, анағы еңкейіп олай істеме деді. Әбу Умамат әл-Бахили радиаллаху анху, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның ұлы сахабалардың бірі, мешітте сәждеде еңіреп жылап жатқан адамды көреді. Мешітке кіріп қалса, біреу еңіреп сәждеде жылап жатады. Жанына барып, ол кісі «Әнтә ләу кәна хәзә фи бәйтик», егер осы ісің үйде болғанда сен қандай керемет адам болар едің деген. Егер осы сенің еңіреп жылауың үйде болған кезде, адамдардың арасында емес, жеке қалғаныңда болған кезде сен қандай керемет адам болар едің деп Умар радиаллаху анху әлгі кісіге ескерту жасады. Енді ол кісінің ниеті бұл жерде рия болмауы мүмкін. Келді, қатты мысалы қиналып тұр. Болады ғой кейде, біреу қиналып келіп мешітке намаз оқиын деп сол жерде қиналғаннан жылауы мүмкін, немесе тағы да басқа да бір сондай бір сезімге берілді. Негізі рия деген бұл жүректегі мәселе. Бірақ адам рияға түсіп кетпеу үшін Әбу Умама әл-Бахили радиаллаху анху ескерту жасап жатыр. Мысалы адамдар Меккеге умра қажылыққа барады, рамазан кезінде барады, сол кезде ерекше сезімде болып жылауы мүмкін. Имам қолын жайып 27-ші рамазанда және хатымды бітірген кезде ұзағынан дұға жасайды, сол кезде адамдар жылаған кезде әсерленіп жылайды. Енді жанды адамдар көріп тұрады. Бұл жерде егер сіздің ниетіңіз Алла разылығы болатын болса, адамдарды елеу болмаса, онда ол рияға жатпайды. Адамдар көріп тұрса да рияға жатпайды. Умар радиаллаху анху, Әбу Умама әл-Бахили радиаллаху анхулар бұл жерде ескерту жасап жатыр. Енді адам кейде солай істеп жатқан кезде шайтан келіп оған айтуы мүмкін, пәленше көріп тұр сені, түгеншелер қарап тұр деген сияқты сондай бір ой салып сол жерде кіріп кетуі мүмкін. Немесе мысалы бүгін қатты әсерленіп жылады,
ertengiden tağı əsərlənib çıladı. Üçüncü günü ondaq sezim bolğan joq. Endi adamda dini jağday bər vaqtda bir dengeydə turmaydı o. Adamın dini jağday bər vaqtda bir dengeydə turmaydı. Məsəl siz hazır oxub jatqan namazınız bən. Sən hazır taqtanğa turub namaz oxuyursuz. Sol hazır oxuyan qıptanınız bən məsəl 27-ci Ramazan tündə oxuyan qıptanınız bən ikəvində ayırmaçılıq boladı o. Artan тарауих оқылады, сондай бір қасиетті түн деп бір ерекше жағдайда тұрасыз. Мысалы, өзіңіздің еліңізде жұма оқисыз. Сол жұманы барып, харамға барып оқисыз. Сізде сезім ерекше болады. Адамның имани деңгейі әр уақытта бір деңгейде болмайды. Бірде бір сахаба жолда Абу Бакр радиаллаһу анху көріп қалады да, сол жерде айтады, мен өзімді мунафиқ сезінемін деді. Неге мунафиқ сезінесің деген кезде Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in altında bolğan kезде imanım köterilip sonday bir keremet jağdayda bolamın. Keyin şıqıp ketkenden keyin tura sol sezim bolmaydı dedi. Jalpı peygamberimizni körudin özining bir aseri bolğan. Peygamberimizga qaraudin, peygamberimizning yüzine qaragan adamning özining imanı köteriletin bolğan. Abu Bakr radiyallahu anhu aytadı, "Mende de sol problemam bar. Jürip kettik, barıp Peygamberden sorayık" dep Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in altına kirip osı jağdaydı bayandaydı. Sonda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytadı. "Eğer sendler" dedi, "meni körgen kezdeki jağdayda turaqtı türde bolsaŋlar" dedi. "Her daim sol imani dengeylerin, imani jağdayların sol kalıpta bolatın bolsa, onda sendler men köşede perişteler amandasar edi. Tipti sendler perişteleri körüp keter edinler" dedi. Demek adamın imani jağdayı bir dengeyde bolmaydı. Endi siz meşitte misal bugün Allah razılığı üçün jıladınız, erteng Allah razılığı üçün jıladınız, ar günü onday jağdayda bolğan joqsız. Sol kезде şeytan kelüü mümkün de, şeytan kelip sizge aytuu mümkün. Adamdar ne boldı mağan, bugün jılamadı qoy деп айтуы мүмкін. Сол үшін кішкене бір жолын жасап қой. А то не болды? Мен 2 күннен бітіп қалды ма батарейкасы? Бағана әсері кетіп қалды ма деп сен туралы жаман ойлар оларға келуі мүмкін деп сөйтіп сол есіктен кіріп алдауы мүмкін. Абу Умама аль-Бахили радиаллаһу анху бұл жерде сол нәрселердің алдын алып жатыр. Болмаса еріксіз сізден жас шығатын болса, мешітте болған кезде, тіпті жамағаттың арасында болсаңыз да ол кезде сіздің істеген ісіңіз рия деп айта алмаймыз. Аль-Фудайль ибн Айяд радиаллаху анху айтады: "Кану юрауна бима яъмалун ва сару аль-яума юрауна бима ла яъмалун". Бұрын адамдар істеген ісін көрсетіп рия жасайтын еді. Қазір істемеген ісін көрсетіп рия жасайтындар пайда болды дейді. Енді бұрынғылардың жағдайы жақсы еді дейді. Істеп жүрген ісін көрсететін сөйтіп рия жасайтын дейді. Қазіргілер істемейтін нәрсесін адамдардың арасында істейтін болып көрінеді дейді. Қазіргілердің риясы бұрынғылардан жаман дейді. Және Айкрима радиаллаху анху айтады: "Инна Аллаха йу'ти аль-абда аля ниятихи ма ла йу'тихи аля амалихи, лианна ниятта ла рия фиха". Алла Тағала пендеге амалына бермеген нәрсені ниетіне береді, өйткені ниетте рия жоқ дейді. Адамның Алла Тағала амалына бермеген сауапты ниетіне береді, өйткені ниетте рия жоқ дейді. Ниетте рия жоқ деген сөздің мағынасы не? Сен ниетіңді көрсете алмайсың. Ниетіңді көрсете алмайсың. Амалыңды көрсетесің. Амалда рия жасай аласың. Бірақ ниетте рия жасай алмайсың. Сол үшін ниетің мықты болатын болса, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem innemel a'malu binniyat dedi, o amaldar niyetke baylanıs dedi. Niyetin kanşalıkta mıhtı bolsa, kanşalıkta ıhlaslı bolsa, Allah Ta'ala sol niyetine jarasa savabın beredi. Amalga riya girip ketuu mümkün. Bırak sen eşkaşan niyetinde adamlarga körsete almaysın, niyette riya jürmeydi. Бұл жалпы Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның сахабаларының және басқа да имамдардың рияға қатысты айтқан сөздері. Бірінші аяттарды оқыдық, одан кейін Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадистерін оқыдық. Енді осы жерде Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның хадистерінен мына бір хадиске тағы да қосымша бір нәрсені айта кетсек, енді ол тікелей тақырыбымызға байланысты емес, бірақ ол да бір маңызды мәселе. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям мына жерде біз оқыған хадисте
Sendir şu ne kat alan bol kişi şirk dedi. Kişi şirk. İslam ulamaların karasak, akide ulamaların şirkti ikke bölüldü. Eşşirkül akbar, jene eşşirkül asgar dedi. Eşşirkül akbar, jene eşşirkül asgar dedi. Ülken şirk, bu dünyanın şağarış beretin şirk, Kuday'a serik kosu. Jene ikincisi kişi şirk dedi. Kişi şirk degen osu hadiste aytılıp jatkan şirk. Yani riya. Riya jasau kişi şirk. Endi bizden elgi selefi bağırlarımız olar şirk düşke bölüldü. Ülken şirk dedi. Odan kiyin kişi şirk dedi. Üçüncüsü jasırın şirk dedi. Olar jasırın şirk de olsa riyan aytadı. Al Peygamberimiz sallam kişi şirk de riyan aytıp jatır goy. Olar kişi şirkke baska narsenin kirgizedi. Niye narsa deseniz olar aytadı. Ol Allah Tağala себеп етпеген нәрсені себеп ету дейді. Алла Тағала себеп етпеген нәрсені себеп ретінде қарастыру деді. Мысалы, сен емделесің. Сен басың ауырды. Басың ауырған кезде панадол іштің, ситрамон іштің. Бұл шерк па десең, жоқ, шерк емес деді. Ол рұқсат етілген себеп деді. Енді сен себебін қарастырып жатсың ғой. Енді мысалы, бір апан келді де сені ұшықтады. Басыңнан айналдырды да, мысалы, бір нәрсені. Енді бұл не десең шерк деді. Бұл не десең шерк деді. Енді бұл жерде, осы жерде мынандай мәселені біліп кету керек. Жалпы имамдарымыз қарастырған кезде, егер адам дейді сондай бір нәрсені істеп жатқан кезде, әсер етуші, шипа беруші, Алла Тағала деп ойлайтын болса, сондай сенімен істейтін болса, сондай сенімен істейтін болса, онда оның ол істеп жатқан ісі ширк болып есептелмейді. Мысалы, сізге біреу айтты, басың ауырса, жоңышқаны қайнатып ішсең, сол басыңа жақсы екен деді. Енді ол жақсы болмауы мүмкін, мысалы, ешқандай әсері жоқ. Бірақ біреу саған солай айтты, сен барында жоңышқаны қайнатып іштің. Мысалы ретінде. Сен сол ісің шерк болып есептелемі? Алла Тағала оны бастың ауыруына себеп еткен жоқ. Бірақ біреу саған айтып еді, соны солай істедің. Мүмкін сол нәрседе бір шипа бар шығар деп. Жалпы бұндай көбінесе бұл мәселелер қандай жағдайларда кездеседі? Ем мәселелерінде кездеседі. Ем мәселелерінде кездеседі. Негізі бұл емнің жолын іздеу, Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтты, Алла Тағала қандай да бір ауру түсірсе, соның емін бірге түсірді деді. Сол үшін кез келген аурудың емін іздеңдер деді. Емін іздеңдер. Енді ол емнің дауасы практика жүзінде, яғни ізденістің нәтижесінде білінеді. Нәтижесінде білінеді. Мысалы, қазір неше түрлі дәрілерді жасап жатыр. Енді сол дәрілерді жасау үшін адамдар ізденді ғой. Ізденді, қарады, зерттеді, ішіп көрді, бір нәрсеге ішкізіп көрді, бағанағы тышқанға, крысаға салып көрді. Содан кейін барып айтты, мына нәрседе ем бар екен, мына дәріде мынандай, мына нәрсеге жақсы екен, мына өсімдік мынаған жақсы екен, мынау шөп мынаған жақсы екен, мынау талдың жапырағы мынаған жақсы екен деп. Оның бәрі ненің нәтижесінде келді? Сол ізденудің нәтижесінде келді. Ізденудің нәтижесінде келді. Сол сияқты ізденудің нәтижесінде адамдар ойлап, яғни сонда тапқан дүниелері бар. Мысалы, жын шығарған кезде, мысалы, жынның қасқырдың тырнағынан басқасынан қорқатындығы дәлелденген. Сол үшін соны пайдаланады кейбіреулер. Тіпті бағанағы ауылда біздің әкелеріміз, аталарымыздан естігеміз, сол жын тиіп ауырып жатқан адамға белгілі бір құсты, үкіні ма бір нәрсені кіргізген кезде, соның кәдімгі кірген жерден бастап анау бірден ана үстіне ауырып жатқан адамның үстіне қонды да соны қанатымен сабалай бастады. Сөйтіп сол адам жақсы болып кетті дейді.
Мысалы бізде бағана бір шөп бар, сидр деген шөп бар. Соны ішсең, ауру бар адамның, сиқыры бар адамның білінеді, сиқырын қоздырады дейді. Сол сияқты соны мысалы бір шөптер бар, өртесең, иіскетсең, жыны бар адамның жыны қозып, оның ішінде жыны бар екенін біледі дейді. Оның бәрі қайдан келіп жатыр бұның барлығы? Мұның барлығы зерттеудің, ізденудің нәтижесінде білініп жатыр. Алла Тағала шынымен де мысалы жынды қасқырдан қорқатын қылып жаратқан болуы мүмкін. Оны біз ізденудің нәтижесінде білдік. Тағы бір нәрседен қорқатын болуы мүмкін. Енді сол үшін де бұл ем деген нәрсе практика жүзінде ізденістің нәтижесінде белгілі болатын нәрсе. Ал енді сол нәрсені мысалы біздің бауырларымыз келеді, әлгі ол ширк, анау ширк, мынау ширк дейді. Қайдан білдің оның ширк екенін? Сен қай жерден білдің, мысалы, цитрамон ішу ширк емес та, одан басқа бір нәрсені істеу ширк. Қай жерде жазылып тұр ол, дәрі көмектеседі деп. Сондай бір нәрселер бар да, арасында байланыс бар, мысалы, сіз білмейсіз оның қандай, не үшін ондай байланыс бар екен. Мысалы, ауылдағылар біледі, кейбір бір адамдарға шығып кететін аллергияның түрі бар, оны есек жем дейді. Сен етегіңе жемді салып апарасында есекке жегізесің, содан сол бағанағы кетеді сенің үстінен. Енді есектің сенің бағана қолыңнан немесе етегіңнен жем жеуімен ананың арасында қандай байланыс бар? Бір Алла біледі қандай байланыс бар екен. Мысалы бағана ит жерік деп жатады, соны біреулер шерік дейді, немесе бағанағы түйенің жүнін алып түтеткен кезде содан бір қоятын нәрселер бар. Соны әлгі біздің бауырларымыз оның бәрі ширк ширк деді. Не үшін ширк? Алла Тағала сол нәрседе шипа жаратқан шығар. Бұл жерде егер сен осы бір Алла Тағала емнің жолын, яғни ізденіңдер, емін қарастырыңдар деді. Осы емнің Алла жаратқан емнің жолы болуы мүмкін деп ізденсең, қарастырсаң, ол ешқандай ширк емес. Сол үшін де жалпы ақида ғұламаларында қарап отыратын болсақ, Әхлі сүнна имамдарында ширкті екіге бөледі. Үлкен ширк және кіші ширк дейді. Кіші ширк ол осы рия. Адамның ішкі жан дүниесіндегі ширк. Ал үлкен ширк деген, егер сіз мысалы Алланың қалауынсыз сол дәрі өзінше әсер етеді десеңіз, онда сіздің істеп жатқаныңыз ол үлкен ширк. Егер барлық Алланың қолында, Алланың қалауымен болады деп есептейтін болсаңыз, бұл тек қана бір себеп деп қарастыратын болсаңыз, онда ол ширк емес. Ол тек қана мысалы дұрыс практика немесе дұрыс емес практика болуы мүмкін. Мысалы сізге біреу айтады, не дейді, мынандай бір нәрсені ішсең, сол саған пайдалы дейді. Сен ішесің, бірақ шынында ол пайдалы емес. Сен істегенің ширк емес, бірақ қате іс. Оны не дейміз? Қате іс, қате практика дейміз. Сол үшін де осы мәселеде ол бауырларымыздың әлгі бөлуінің өзі көп адамдарды ширкпен айыптауға алып келеді. Істеп жатқан ісін, міне о анау ширк, анауысы ширк, мынауысы ширк, мынауысы ширк деп, сонымен сонда не істеді ол? Істеп жатқаны, мысалы бір нәрсені істеді, одан барып сұрасаң, ей осы ма десең, жоқ бәрі Алланың қолында ғой дейді. Бұл бір амалы ғой дейді, әрекеті ғой дейді. Демек оның себеп ретінде қарастырып тұр. Сіз оны бұл жерде ширкпен айыптай алмайсыз. Субханакаллаһи ва бихамдика, шәһәду ан ла илаха илля анта, астағфируку ва атубу илайк.